Армысыздар, бұл қаржылық құқықтық және цифрлық сауатты арттыруға арналған білген абзал бағдарламасы. Қазіргіде ақпарат дәуірінде заман ағымынан қалмай бәрін білген дұрыс. Біз түсінікті жатық тілде түсіндіреміз, талдаймыз, пайдалы кеңес береміз. Бүгінгі хабарда. Қай өңірдің тұрғындары несиені көп алған? Несие пайызын төмендетуге не кедергі? Шетелдік банк несие пайызын төмендете ала ма? Экономист мамандар сан түрлі техника, оның ішінде соңғы үлгідегі ұялы телефон үшін несие рәсімдемеуге кеңес береді. Мамандар төлем мөлшері борышкердің ресми табысының 50%-нан аспауы керек деген пікірде. Жалпы халық негізінен несиені қандай мақсатталады? Оның пайызы қалай есептеледі? Бүгінгі бағдарламаға осы тақырып арқау болмақ. Несие пайызына қарамастан халық тарапынан аталған банк өніміне сұраныс жоғары. Былтыр жалпы 8,6 миллион адам несие алған, ал несиенің орташа сомасы 284 мың теңге. Ең көбі кепілсіз тұтынушылық несие. Жалпы қарыздың 9,5 триллион теңгесі осы сегментте. Ипотекалық несие 5,8 триллион теңге болса, автонесиенің орташа сомасы 7,9 миллион теңгені көрсеткен. Ал кәсіп жүргізуге 1,6 триллион теңге несие алынған екен. Несиенің өзінің құрылымына қарап отырсақ, онда маусымдық құбылыстарды байқауға болады. Мысалы, біз тамыз айында, жаз айында сонда мектепке дайындау балаларды. Демек, мектептің керек жарақтарын, киімдер, мектеп киімдер, жаңа мектеп формасында заттардың несиеге алынатынын көрсек. Жаз айдың өзінде мысалы құрылысқа қажет заттар, ол үйді үй құрылысын немесе жөндеу жұмыстары, онда құрылыс материалдары көп болады. Тұтынушылық несие рәсімдеу бойынша алматылықтар бірінші орында, екінші орында Астана, ал үшінші орында Шымкент тұр. Ал солтүстік өңірде қарыз алушылар аз екен. Несиені негізінен 30-44 жас аралығындағы әйелдер көп алатын көрінеді. Бұл тұста мамандар несие алуға болмайтын 6 жағдайды атады. Оның біріншісі той мерекеге несие алу. Сарапшылар бұндайдан аулақ болуға шақырады. Екіншісі саяхаттау үшін қарыз алмау керек. Сондай-ақ дос-туысқа несие алып бермеу қажет. Несиені жабу үшін де несие алмау маңызды. Алған сайын төлем де көбейеді. Қажетсіз несиенің бірі шағын несие. Микронесиеңіз үшеуден көп болса, кейін қажет кезде банк қомақты қаржы беруден бас тартады. Несиенің пайызы бізде ұлттық банктің базалық ставкасына қатысты болады. Осы базалық ставка төмен болса, несиенің пайызы төмен болады. Базалық ставка жоғары болса, несиенің пайызы жоғары болады. Біз қазір базалық ставканың жоғары фазасынан өттік, ақырындап төмен түсіп жатырмыз. Ұлттық банк, өздеріңіз көрсеңіздер, 4 сессия бойынша ақырындап базалық ставканы 0,25 базистік пункт, мысалы 0,25% немесе 0,5%-ке ақырындап түсіріп келе жатыр. Несие мен депозиттің пайызы инфляция, дефляция деген экономикалық ұғымдармен байланысты. Мамандар дамушы елдегі инфляцияның жоғары болуы ішкі өндірістің кенжелеп қалуына, инновацияның жоқтығына байланысты дейді. Егер өндірісті дамытпасақ, инфляция шарықтап, тауар бағасы қымбаттайды. Базалық ставканың минус 1 пункті коридордан төмен, басқа банктер халыққа несие бере алмайды, себебі ұлттық банктен дәл сондай несие, мысалы жаңағы депозит алып пайда табуға мүмкіндіктер бар. Сондықтан барлығы базалық ставкаға өте байланысты. Мемлекет басшысы былтыр Қазақстанға шетелден 3 банкті тарту керектігін айтқан еді. Бұл жаңалық көпшілікті енді несиенің пайызы төмендей ме деп елеңдетті. Бірақ сарапшылар қуануға әлі ерте екенін айтады. Біріншіден шетелдік банктер өзге елдің азаматтарына несие беруге құлықсыз. Тіпті берген күннің өзінде ұлттық банк жүргізіп отырған ақша несие саясатына бағынады. Экономистер Қазақстанға ең төмен пайызбен несие беретін банк келсе де 15,5%-дан төмен несие бере алмайды дейді. Егер берсе, әр қарыздан шығын шегіп отырады. Банк несие бермес бұрын тәуекел премиясын ескереді. Борышкердің бірі несиені өтей алмаса, соның шығынын жабу үшін банк 2,3% тәуекел премиясын қосады. Бұған қоса теңгелей берілетін несиеге қаржы нарығындағы сенімнің қалыптаспауы да пайыздың жоғары болуына әсер етеді. Қазақстандағы коммерциялық банктердің теңгелей несиедегі ең аз маржасы 4%. Кей банктер одан да жоғары 5-7% алады. Мықты шетелдік банк 3% қоюы мүмкін. Бірақ банктердің есебінше мерзімі 5 жылдан асатын теңгелей несиенің тәуекелі жоғары. Сол себепті 5 жылдан асатын несиені банктер тек құнын жоғалтпайтын кепілзат арқылы береді дейді мамандар. Бүгінге осы қаржылай құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине бұл үшін бәрін білген абзал. Аман болайық. 24 кезе телеарнасында кездескенше.